Сыртқа әлсең жарнама, ана тілін қорлама. Семейде тіл жанашырларының қолдауымен ұйымдастырылған акция осылай аталады. Белсенді топ Шәкәрім даңғылында орналасқан 53 нысанды тексерді. Сыртқы көрнекі ақпарат мәтіндерінің сауатты жазылуы мен орналасу талаптарын сақтамаған 12 сауда нысаны анықталған. Оның ішінде 2 дүкен иесі ескертпені орындап, сол мезетте түзетсе, қалғанына 10 күн уақыт берілді. Біраз заң бұзушылықтар орын алғанын көрдік, айтып түсіндірдік заң талаптарын. Олар 2 апта көлемінде уақыт сұрап, осы жарнамаларын ретке келтіріп, қайтадан, яғни біз осы рейд жұмыстарына шыққан кезде, осының заңға сәйкес өзгертіліп, ілініп қоятындығына, яғни ақпарат беріп жатыр. Қала көшелерінде сауатсыз жарнамалармен күрес әлі де жалғаса бермек. Акцияны ұйымдастырушылардың басты мақсаты қателерді жою бойынша кеңес беру және әдістемелік көмек көрсету. Қажет болған жағдайда нысан иесіне ескертпе айту. Рейд барысында сауда орындарындағы маңдайша жазуларында, жарнамаларда, хабарландыруларда, тауарлық жапсырмаларда, зат таңбаларда әдеби тілдің нормалары, стилистикалық ерекшеліктері мен тіл мәдениетін сақтау, сауатты жазу баса назарға алынады. Нақты талап Қазақстан Республикасының Қазақстан Республикасындағы тіл туралы заң шарттарын орындау. Мониторинг жұмыстарын Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мамандары, қалалық және облыстық мәслихат депутаттары, тіл жанашырлары, еріктілер мен блогерлер бірлесе жүргізеді. Қаламызда көп деген жазулар тек қана ресми тілде емес, басқа тілде жазылған жазулар өте көп. Сондықтан осы Шәкәрім көшесінен бастадық. Бұйырса, әлі де бірнеше көшені аралап шықсақ па деген ой бар. Осында тек қана бейресми тілдерде ғана емес, бірінші мемлекеттік тілде жазылу керек екенін, одан кейін барып басқа тілдерде жазылу керек екенін, жаңағы сауда орталықтары болсын, басқа мекемелер болсын, соларға ескертулер жасадық. Жалпы қаламыздағы жарнамалар болсын, баға көрсеткіштер болсын, әсім әзірлері болсын, хабарландырулар болсын, барлығы ең алдымен мемлекеттік тілде қарастырылу керек. Егер қажет болған жағдайда орыс тілінде болмаса басқа тілде қарастырылу керек. Бүгінгі өкінішке орай көптеген жарнамалар өзіне назар аударту үшін қате жазылып, басқа тілдерде жазылып, мемлекеттік тілде тыс қалдырып жатады. Тіл тазалығына қатысты мониторинг шаралары бір ай бойына жалғасады. Анықталған қателіктердің ретке келтірілуі тіл қорғандарының назарында болмақ. Шығыс Сұлтанмахмұтова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.